Ұлыстың ұлы күні ұлылар мекені Абай жерінде ерекше салтанатпен атап өтілді. Ақ дастархан жайып, ақ тілек айтқан ауылдағы жұрттың көңіл күйі көтеріңкі. Ақшаңқан үйлер тігіліп, мол дастархан жайылды. Салт-дәстүрді ұлықтаған халық шат-шадыман күйде. Абай жеріндегі әз наурыз жайлы Ержан Жақып. Жыл басы молшылық пен береке мейрамы Абай ауданының орталығы қарауылда тойланды. Тігілген ақшаңқан әр киіз үйдің есігі ашық. Аста төк дастархан жайылып, халық наурыз көжден дәм татты. Берекесі артқан ұлы ақын елінің болашаққа сенімі зор. Жылылық керемет. Адамның көңіліндегі жылылық бар. Адамның мейіріндегі жылылық бар. Сол жылылық жалғаса берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бақ берекеміз таусылмасын. Қазақ өзінің қазақтық қалпын жоғалтпасын. Жастарымыз өссін. Бұл күні аудан орталығында салт-дәстүрді өскелең ұрпаққа насихаттайтын Нұрсана орталығы ашылды. Орталық алаңда Ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында ұлттық құндылықтар насихатталды. Театрландырылған көріністер мен салт-дәстүрдің салтанатты көшін көпшілік тамашылады. Талай талантты тудырған мекенде биыл той көп. Алаштың әншісі, алашқа ән оздырған Жәнібек Кәрменовтің 70 жылдық мерекесін тойлаймыз. Әмина Өмірзақованың 100 жылдық мерекесінде Абай ауданында да үлкен бір мереке өтеді. Бұдан басқа да үлкен жоспарларымыз бар. Сондықтан ел жұртымыз аман болсын. 50! 51! Халықтық мерекеде мешкелер сайысы, қошқар көтеру, асық ату сынды ұлттық ойындар думанның көркін қыздырды. Әз наурыз Абай еліндегі әр ауылда осылай аталып өтілді. Ақ пейілді ауыл жұрты жаңару мерекесі елімізге бақыт әкелсін деп тілейді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.